Ассаламу алейкум, алаш елі. Эфирде Түркістан 24 және оның тізгінінде мен Нұрдәулет Сыздық. Маңғыстау облысының бұрынғы әкімі Нұрлан Ноғаев жаңа қызметке тағайындалды. Мемлекет басшысының жарлығымен Нұрлан Асқарұлы енді Қазақстан Республикасы Түркменстандағы төтенше және өкілетті елшісі қызметін атқарады. Ол 2021 жылдың 7 қыркүйегінен бастап 2024 жылдың 16 мамырына дейін Маңғыстау облысының әкімі қызметін атқарып келген. Сондай-ақ Азамат Әбдірайымов Финляндия Республикасындағы Қазақстанның елшісі атанды. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі мәлімдейді. Бүгіннен бастап елімізде вейптерді сатуға, таратуға және жарнамалауға тыйым салынады. 19 сәуірде бұл заңға президент қол қойған еді. Ол бойынша темекі өнімдерін, вейптерді, хош иістендіргіштерді және оларға арналған сұйықтықтарды сатуға, таратуға, сондай-ақ оларды жарнамалауға тыйым салынады. Заңға бағынбай вейптерді сатқандарға 200 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады, немесе 50 тәулікке дейін қамауға алынады. Ал оны өндірумен айналысқандарға 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады, немесе 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Күз келгенше кенді қаладағы жылумен қамту жүйесі түгел жаңартылады. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Кентау жылу орталығына барып, жөндеу жұмыстарының барысын бақылады. Жауапты мердігерлермен жолығып, жұмыс барысын пысықтады. Дәл қазір мұнда жылу көздерін қайта құрылымдау жұмыстары қызу жүріп жатыр. Негізгі қондырғылар отандық өндірушілерден, ал қосалқы жабдықтар шетелден алынуда. Кеншілер шаһарына арнайы барған аймақ басшысы жауаптыларға белгіленген жұмысты уақытылы аяқтауды тапсырды. Қайта кетсе, келесі жылту маусымына 4-1 қазандық толықтай шаңадан орнатылмақ. Біздің қателесуге құқығымыз жоқ. Жылу орындарындағы жаңарту жұмыстары ерекше назарда. Басты талап сапасы мен мерзімі. Осылар сақталуы тиіс. Тұрғындардың мүддесі қорғалып, жылдан мәселе туындамауы керек. Мойындарыңызға алған жүкті аса жауапкершілікпен атқарыңыздар. Келісімшартта көрсетілген барлық талаптардың толық орындалуы керек. Қажетті қаражат толық қаралған. Біз өз тарапымыздан әрі қарайда барлық жағдайды жасаймыз. Заңды білмеу жауапкершіліктен құтқармайды. Түркістан облысында 100 мың азамат салық декларациясын тапсырмаған, тағы 20-нан астам табысы туралы есепті қате тапсырған. Қыркүйектің 15-іне дейін аталған есепті ұсынбаған жағдайда олар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Айта кетсек, биыл кәсіпкерлер мен олардың жұбайы қандай бизнеспен айналысса да міндетті түрде декларация тапсыруы керек. Жалпыға бірдей декларация жеке кәсіпкерлерге де компания басшыларына да ортақ. Айта кетсек, аймақта барлығы 350 мың тұрғын салық декларациясын тапсыруға міндеттелген. Салық төлеуші салық кезеңін дұрыс көрсетпейді. 2023 жылдың орнына 21 жыл тапсырғандар бар. Одан бөлек тағы да басқа азаматтың атынан тапсырып жіберетті өздерінің атына. Сөйтеді салық декларациялары қабылданбай жатқандар бар. Оқысылармен де біз тұрақты түсіндіру, сонымен қайтан түзету жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол салық төлеушілер өздерінің қате тапсырған салық декларацияларын кері қайтару арқылы өздеріне тиісті міндетті кезеңге тиісті салық декларацияларын тапсыру міндетті. Оның ішінде жаңағы 250 емес 270-ші декларация тапсырып жіберіп жатқандар да бар. Түркістан облысы құрылғалы 6 жылда туристік бағыттарға ерекше екпін салынды. Соның бірі Түркістан Шәуілдір тас жолы. Ежелгі отырар қалашығымен әйгілі Арсамбаб кесенесіне апаратын жол облыстың ірі тарихи мәдени ескерткіштерін желісін жаңғыртады. Әрі өңірдің туристік әлеуетін арттырады. Бұған дейін ені 7 метрлік 2 жолақты болған, қазір кеңейіп 15 метрлік 4 жолақты жол салынуда. Түркістан облысы облыс мәртебесін иемденгелі күре жолдардың барлығы жөндеуден өткізіліп жатыр. Мәселен, мынау мен тұрған Түркістан Шәуілдір бағытындағы тас жолы жалпы 64 шақырымды құрайды. Дәл қазіргі таңда осының 3-ші қабаты төселіп жатыр. Даладағы ауа температурасы 40 градусты көрсетсе, мұндағы тас жолдың 150 градусты көрсеткір өте қатты ыстық, мұнда тұру мүмкін емес.
Жоба ауқымды болғандықтан оны 4 учаскеге бөліп, құрылыс монтаждау жұмыстары басталып кеткен. Бұл іске 2 мердігер мекеме жауапты. Құрылыс сәуір айында басталды. Қазір 14 шақырым асфальт төселді. Жол төсемі ұлттық сапа орталығының сараптамасынан өтеді. Тас жол салуға 12 метрге дейін үлкен көлемді техникадан өзге, қосымша кіші 4 техника жұмылдырылған. Ол үшін белгіленген кестеге сәйкес 30 жұмысшы еңбек етуде. Жүрватқан екінші бөлікте жолды жауып, жүрттарға жүріс көлігінде ыңғай жасадық, уақытша жол белгілерін қойдық. Алдағы уақытта осы жұмыстарды бітіріп, бұл жақтан қаралған банаға жол белгі сызықтарын сызып болғаннан кейін екінші бағыттың асфальтын салып, осы алдағы уақытта тамыз айында бітіріп шығуға әрекет жасаймыз. Күре жол 2026 жылы толық аяқталады. Жалпы облыс құрылғалы өңірде 9500 шақырымнан аса жол мен көше жөндеуден өткен. Ал елді мекен көшелері бойынша кішкене біздің көрсеткішіміз төмендеу. Яғни 70% құрап отыр. Біз енді қазір облыс басшылығы сол елді мекен көшелерін жөндеуді қолға алуда. Яғни жыл сайын бөлінген қаржылардың енді басым бөлігі, яғни ауылдың елді мекендерінің ішіндегі кішкене көшелерді жөндеуге бағытталатын болады. Облыс аумағында 17 мың шақырымнан аса жол болса, 6 жылдың ішінде оның жартысынан көбі жөндеуден өткен. Ал Түркістан қаласы бойынша 845 шақырымдық көшелер бар. Олардың жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы үлесі 50%-дан асады. Шынар Әділханқызы, Ершан Сейдәзім, Түркістан 24. Түркістан облысының құрылуы халықтың ұлттық рухын көтерді. Хандарымыз бен билеріміз жерленген топырақтың облыс орталығына айналуы қазақ халқының рухани тұрғыдан өсуіне, тарихи санасының қалыптасуына сеп болуда. Киелі мекеннің түркі әлемнің рухани астанасы атануы жастарымызды тарих пен тәрбиелеудің бір үлгісі. Облыстың құрылғанына 6 жыл толуына орай сенатор Әли Бектаев өз тілегін осылай жеткізді. Сенат депутаты өзі еңбек еткен өлкенің тұрғындарын Түркістанның тарихи жәдігер жерлерін сақтауға қосқан үлесі зор деп алғысын жеткізді. Жылдан жылға көркейіп келе жатқан құтты болсын, баянды болсын осы жасалып жатқан жұмыстар. Халқымыз аман болсын. Түркістандықтар ежелден сол біздің рухани астанамыздың тұрғындары ретінде сол жәдігерді сақтап келе жатқан, сол Қожа Ахмет Яссауидің мавзолейінің шырақшысы ретінде сол біздің рухани байлықтарымыздың барлығын сақтауға қызмет етіп келе жатқан, өмір сүріп келе жатқан, өзінің өмірменен бүткіл дәстүрін соған арнаған өте үлкен тату ер жүректі халық тұрады. Сондықтан сол түркістандықтар аман болсын, жалпы еліміз, халқымыз аман болсын дегіміз келеді. Түркістан облысының құрылғанына биыл 6 жыл. Тарихы терең Түркістан қаласы аймақтың орталығы болып, көне мен келешектің көпіріне айналды. Әлемдік деңгейдегі ғимараттар бой көтеріп, қала құлпыра түсті, халық саны еселеп өсті. Көне шаһардың заманауи шығыс стилінде көркеюін жергілікті тұрғындар қалай қабылдайды? 6 жылда қандай өзгерістерді байқаған сұрап көргенік. Түркістан бұрын қандай болды, қазір әрине айырмашылығы көп. Қазір әдемі, көркем қала болды ғой қазір. Жасарып баратыр ғой. Бізге де жақсы. Өте даже тамаша. Түркістан киелі жер, өте керемет қала, өте қазір бөлек не болды. Мегаполис болғаннан кейін біз өзім лично алдым келетін қанша жылдар бойы осында зиярат етіп киелі жерлерге. Бірақ басқаша еді. Түркістан ол заманда, ол кездері, ол уақытта басқаша еді. Бұндай керемет ғимараттар жоқ еді. Әрине бұрынғы Түркістан мен қазіргі Түркістанды салыстырсаңыз жерме көктей ғой. Бұрынғы Түркістан кәдімгі қарапайым, ежелгі, ескі шаһар болды ғой бұл. Түркістан әр облыстың қосқан үлестері бар екен бұл жерде ше. Әр Қазақстанымыздың әр қосқан үлестері керемет, мәрлі жағынан музейлік тақырыпта, өнеге жаңағы өнер тақырыпында және есте қалатындай ескерткіштер жақсы соғылып жатыр. Биыл Түркістан қаласында мыңнан астам адам жұмыспен қамтылады. Мансап орталығында бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Онда 80-ге жуық жұмыс беруші мекеменің өкілдері тұрғындарды қабылдап, 210 бос вакансия ұсынды. Келушілердің қатарында пробация есебінде тұрғандар, борышкерлер мен мүмкіндігі шектеулі, бірақ еңбекке жарамды азаматтар бар.
кез келген адам келіп осы жерге жұмысын таба алады. Бұл жерде енді былай айтсақ болады. Бос жұмыссыз жүрген азаматтарымыз қазір жұмыс істеп жатқан, бірақ басқа да мүмкін жұмыс қалсам ба деген азаматтарымыз келіп қызығушылық танытуда. Қоғамдық жұмыстарға ұйымдастыруымызда, орналастыруымызда жылдық индикатор бөлінген 1120 адамға бөлінген. Мысалы, жастар практикасымен 690 адамға бөлінген, кәсіптік оқытуымыз бар, кәсіптік оқытуымызға мысалы 117 адам бөлінген, күміс жас бағдарламасы бар, ол жақан 140 адам бөлінген, ол жақ қазір индикаторларды орындап отырмыз. Түркістандық тәртіп сақшылары 7 айлық нәрестені құтқарып қалды. Әмір Темір көшесінде қызметте тұрған полицейлердің жанында жеңіл автокөлік тоқтап, ішінен егде жастағы жүргізуші немересіне дем жетпей жатқанын айтып көмектесуін сұрайды. Көлік ішінде қимылсыз көгеріп жатқан сәбидің жанында анасы болған. Абырой болғанда жақын жерден дәрігер табылып, алғашқы көмек көрсетілді. Әрі қарай полицейлер баланы шұғыл түрде ауруханаға жеткізген. На неверем қатты ауырып, есін жинай алмай, ауа жетпей. Олар патрон қызметкерлерін көріп, олар бірден первый помощь оказать етіп, машиналарын салып, апарып, аман есен баламызды ол біреме жеткізген екен. Түркістандық оқушылар тарихи жерлерді аралауда. Жас туристер станциясы жас қызығы көңілді демалыс атты танымдық экскурсиясын өткізді. Оқушылардың алғашқы аялдамасы топырағын түртсең тарих сөйлейтін отырар жер болды. Жас туристер үйірмесінің 20 оқушысы сапар орталығы мен отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейімен танысып, Арсамбап пен Өзбекәлі Жәнібеков кесенесіне зиярат жасады. Бұл шараның мақсаты жас туристер үйірмесі мүшелерінің жазғы демалысын тиімді өткізу, балаларды жергілікті өңірдің тарихымен терең таныстыру. Экскурсия барысында отырардың тарихына үңілген оқушылар ұйымдастырушыларға алғысын жеткізді. Маған бүгінгі тарихи танымдық экскурсия өте қатты ұнап жатыр. Бұл экскурсия отырар ауданында болып жатыр. Және де менің артымда тұрған қазір Арсамбап кесенесі. Одан да бөлек біз 200 музейге барып, олардың ішінде экскурсия жүргізіп қайттық. Қолына қалам мен микрофон ұстаған журналистер қызметтік құралдарын спорттық жабдықтарға алмастырды. Себебі бүгін Түркістан облысының журналистері арасында спартакиада өтуде. Спорттық дода 28 маусым бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің кәсіби мерекесіне орай ұйымдастырылған. Сайысқа өңірдегі журналистерден құралған 10 команда қатысып, кім мықтыны анықтайды. Жарысқа барып келген тілшіміз толығырақ айтып берсін. Спорттық додаға журналистер тыңғылықты дайындалған, себебі сайысқа қатысушы журналистердің барлығы спорт десе, ішкен асын жерге қоятын кіл мықтылар. Спартакиадада 5 спорт түрінен бақ сынап жатыр. Бірі ала допты аяққа қондырып, футбол ойнаса, енді бірі волейболдан өнер көрсетеді. Жарыста одан бөлек арқан тартыс пен үстел теннисі, ләңгі тебу де бар. Ал тұранбақ ұжымынан Орынбек Қасымбеков спорттың барлық түріне сақадай саймыз деп отыр. Әсіресе волейболдан алтын алқаға үмітті. Енді бұл жылда дәстүрлі түрде өтетін спартакиада. Біз Тұранбақ деген өзі бұрыннан келе жатқан командамыз. Осы өңірлерде газеттер, аудандық кейде пресс-секретарлар қатысады, баспасөз хатшылар. Содан құралған құрама команда. Командамыз жаман емес. Бүгінгі жарысқа сақтарына сай. Жеңіс тұғырынан көрінеміз деген ниеттеміз. Бүгін алғашқы ойын волейболдан оңтүстік ел арнасымен түсіп отыр. Командаға сәттілік тілейміз. Спорт аламанына 150-ге жуық журналист қатысып отыр. Мұндай сайыстар жұмысы қауырт журналистердің бір-бірімен етене араласып, жақыннан тануына мүмкіндік береді. Түркістанда жақында ғана ашылған 77 телеарнасының өкілдері жарысты асыға күттік деп отыр. Өйткені бұл кездесу аймақтың ақпараттық әлеуетін тануға таптырмас орта. Қатысу дегенде бұл да бір үлкен жақсы нәрсе ғой. Өйткені басқа телеарналармен де, басқа бақ өкілдерімен де осындай өзіміз бар екенімізді, спортты қолдап жүргенімізді, жалпы осы мемлекеттік саясаты, мемлекеттік ақпараттандыру саясатының төңірегінде қызмет етіп жатқанымызды білдіріп көрсетейік дедік. Жарысты ұйымдастыру Түркістан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасына жүктелген міндет. Журналистер арасындағы спартакиада дәстүрлі түрде өтеді дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі сайыс 28 маусым бұқаралық ақпарат құралдары күніне орай өткізіліп отыр. Жарыстың мақсаты әрине біріншіден дене шынықтыру мен спортты насихаттау, осы спорт түрлерінің бұқаралығын арттыру, сондай-ақ журналистер қауымының кәсіби мерекесін салтанатты түрде атап өту.
Айта кетейік, жарыс қорытындысы бүгін белгілі болады. Соған сай, үздік спортшылардан команда жасақталып, республикалық спартакиадада өңір намысын қорғайды. Алия Мұхтарқызы, Нұрдәулет Сыздық, Түркістан 24. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осы.